Қайырлы күн, құрметті оқырман. Мына жерде мынандай сұрақ болып жатыр. Баламда патница, балам 3 жасар, балабақшадан теріліп келеді. Присыпкамен бипантенді қолданам. Кішігірім бөртпесі қайтқандай болады. Ертесіне қайта жіберем. Осы жағдай қайталанып жатыр. Қалай емдеуге болады дейді. Жалпы бірінші кезекте тершең балаларда ең жақсы көмектесетін нәрсе ол череда, яғни қайнаған суға аптекада сатылатын череданы алып тұндырам, және сол тұнбамен баланы күнделікті шомылдырып отырасыздар. Және тершеңдіктің бірден бір себебі ол баланың организмінде D3 витамині және де кальцийдің төмен болуы, яғни лабораторияға зерттеу тапсырыңыздар D3-ге, кальцийге. Егер төмен шығып жатса, аптекаларда сатылады D3 Max, D3-дің түрлі витаминдері және де кальций, осыны берсеңіз болады. Ал егер кейбір балаларда мына индивидуально D3-ге, кальцийға аллергичный балдар бар, аллергия береді. Оларға мен көп жағдайда жалпы кварцтауды ұсынатын едім. Жалпы кварцтау бұл ультракүлгін сәулесі арқылы баланың организмінде D3 витаминінің түзілуіне көмектесу. Егер осы сіздің балаңызда D3-ге байланысты, тершеңдікке, патницаға байланысты қандай да сұрақ болса, төмендегі номерге хабарласыңыздар. Біз әрдайым сіздерге көмектесуге дайынбыз.